Ақтөбелік сыныпшы Бадагүл Лепесованың тікелей эфирде айтқан сөзі көпшіліктің ашуын туғызды. Әлеуметтік желіде Бадагүл Лепесованың Маңғыстаудағы наразылыққа қатысты тікелей эфирде айтқан сөзінің үзіндісі тарады. Оттап көшеге шығып не оттап тұрсыңдар? Не жетпейді сендерге? Бізден көп айлық аласыңдар? Не жетпейді сен сұмырайларға? Тойым жоқтықтан шығып тұр да көздері қарауытып ақша естілеттер. Өліп баратсыңдар, өліп. Бұрындарынан шығады ғой. Шығады, скоро и скоро. Ертең осыны ырбандаңдар ғой, бесінен күні көр деді. Мен оны бұны болмай тұрып айтқанмын мен сендер. Көресіңдер, көр, пожалуйста. Мен айтпай ақ, өкімет сені атып басын ауыртпайды. Өкімет саған басын ауыртпайды. Сен атпай ақ та, ажалы келіп алып кетеді, ажалы. Сен атпай ақ қой, осы ырқпай айтасың ба, неңе айтасың, сүмелек. Осыға таяқ жеп қазір менттерден кетесің, қазір одан екі почкаңды қолыңа алып та. Қазір сендердің кесірлерін тиеді. Мен оны алдын ала көріп тастадым. Ертең бесі басталады хана. Пятого число деп мен оны баяғыда айтып тастағанмын. Осы эфирдің үзіндісі барлық әлеуметтік желіге тарағаннан кейін халықтың басым көпшілігінің емшіге деген көзқарасы өзгерген. Себебі сен халықтың адамы емессің. Халыққа көмегің тимейтіні бар, енді жайыңа отырсаң болмай ма? Сен барып тұрған биліктің қуыршағысың. Сенен ақыл сұрап отырған ешкім жоқ. Халық сенің сөзіңді құлағына таспайды. Кімнің кім екені осындайда білініп қалады деген желі қолданушылары емшіге деген көзқарастарының өзгергенін ашық түрде жеткізді. Құрметті көрермендер, менің айтқым келетіні, халықтың арқасында нан тауып, халықтың арқасында танылып отырған осындай кісілер халықтың мұңын айтудың орнына осылай халықты төмендетіп отырғаны өте өкінішті. Халық еркінен көшеге шыққан жоқ. Қымбатшылық белең алған мына заманда үкіметке қой дейтін қожа, әй дейтін әже қажет. Билік халықпен санасуы керек. Алайда өкінішке орай биліктің халықпен бір мәмілеге келіп ортақ шешім табуға құлшынысы көрінбейтін сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.